Ассалаумағалейкум, құрметті оқушылар. Так, қалдарың қалай? Біз айтқан болатынбыз, группада өзгеріс болады деп. Міне, енді біз группаға физика пәнін қосатын болдық. Солай шештік, яғни көп оқушылар енді жазды, ағай, физика деп жеке деп, ну, алдыңғы жылдан бері жазып жүр негізі. Так, енді осын қосайық деп шештік. Ал енді бірінші есептен бастап шығарайық. Мұқият тыңдаймыз и мұқият қараймыз. Так, бірінші есеп. Ыдыста 1 моль сутегі газы бар дейді. Ыдыстағы сутегі молекуларының санын анықтаңыз дейді. Енді бұл өте оңай. Бұл формуласынан да міне. Так, формуласы ню. Ню тең n бөлінген na. Так, мынау n дегеніміз вот молекулалар саны анықтаңыз деп тұр. Осы молекулалар саны. Мынау Авогадро тұрақтысы, бұл тұрақты шама. Ал ню деген бұл зат мөлшері, міне осы 1 мольге тең. Сонда орындарына қойсаңыз 1 тең болады. N бөлінген Авогадро тұрақтысы бізде 6 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесіне тең. Жаттап жүру керек, оны білу керек. Енді N табу үшін не істейміз? Мына екеуін көбейте саласыңдар. Сонда 6 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Есептің жауабы. Так, бұл бізде міне бұл нұсқасында тұр. Келесі. Кедергісі 4 Ом болатын 4 амперге арналған реостаттың кернеуі дейді. Физикада негізі формуланы жаттап жүру керек алғыда. Өйткені бұл математикаға қарағанда сәл қиынырақ, себебі формулада көп. Сондықтан егер формула білмесең, физикаға жолама дейді ол ешқандай. Формула көп жаттыңдар. Қараңдар, R тең, кедергісі деген сөз, кедергі R деген айтпен бірге 4 Ом. Ал ток күші дейді 4 ампер. Болатын 4 амперге арналған реостаттың кернеуі дейді. Кернеу деген бізде вольт. Не, кернеу U деген атпен белгіленеді. Сонда U тең R бөлінген, ой, R бөлінген I деп ма? Так, бізде Ом-тың формуласы R тең U бөлінген I. Осыдан U-ды табамыз. U тең U-ды табу үшін I-ды R-ға көбейтесе, не, пропорция бай. R көбейтілген I болады. Сонда есептің жауап 4-ке 4-ті көбейтсақ 16 кернеудің өлшем бірлігі мына нәрсенің вольт болады. 16 вольт деген бізде міне мына нұсқада тұр екен. Келесі. Сутектегі тізбектің жалпы кедергісі дейді. Жалпы кедергі деген сөз қараңдар. Мына жерде параллель жалған тұр міне. Параллель екен көріп тұрмыз. Енді параллель болған кезде жалпы қалай болушы еді? Формасы жалпы кедергінің R тең R1 көбейтілген R2 бөлінген R1 қосылған R2. Не, осы формуламен шығады. Егер параллель болса, ал тізбекте болса, қосылушы еді. Так, 10-ға 15-ті көбейтем. Оны көбейтіп отырады, кейбір оқушылар көбейтпей қойыңдар, жазып қойыңдар, 10 көбейтілген 15 деп. И 10-ға 15-ті қосылдар, 25. Енді 25-ті 10-ға, так, 25-ті 5-ге қартсам 5, мынаны 5-ге қартсам 2. 15-ті қалған 5-ге бөлсем, 3 қалады. 3, 2, 6 деп тез-тез көбейтіп үйрену керек. Так, 6-10 деген қайда тұр? Міне тұр. Келесі. Қуаты 24 ватт, кернеу қандай болатын ток күшін табыңыз дейді. Так, қуаты бізге берілген 24 ватт, кернеуі дейді U тең 4 вольт, ток күші дейді. Енді бізде қандай формула бар. Физикада мысалы формулалардың бір-бірімен байланысты өте қорытылып келеді. Нан дәлелдеу жолын көрсетіп бере аламын мен сіздерге. Немесе бірден дайын тұрған формуласы бар. Егер дәлелдеу жолы керек десеңдер, дәлелдеу жолында көрсетсе болады негізінде. Мысалы қараңдар, қуаттың жалпы өзінің формуласы n тең a бөлінген t. Мынау a бөлінген t несі? Қуаттың өзінің формуласы. Бізге ата кернеу мен не берілген? Осының бәрін ашу керек негізінде. Енді бізде ток күші жағынан жұмыстың осы нелерде ток күшіне байланысты осының формуласы бар. Джоулен заңынан алынған I квадрат R деген. Бөлінген T. Осыдан мынау мен мынау қысқарып кетеді. T мен T. Енді мынау Джоулен заңы неге арналған? Жалпы ток, мысалы сендер үйде токтар қызады ғой, батарейка, зарядка соған арналған жылу мөлшеріне жалпы. Енді осы үшін I квадрат R деген нәрсе қалады. Жазып қояйық I квадрат R деген. Енді бізде жалпы қандай формула бар еді? Мынаны дальше кететін болсақ, R-дің U бөлінген I деген формуласы болады. Жаңа Ом заңы. R тең U бөлінген I деген. Осыған теңестіріп жіберемін сонда. I квадрат көбейтілген R-дің орнына мынаны қойып жіберемін. U бөлінген I деп. Мынау мен мынау қысқарады да бізде IU деген формула шығады.
міне мынау қорытылып шыққан формасы. Так, мынаны мен бүйтіп қойдым. АЮ деген не? Үйстіп, үйстіп, ұзақ қорытып шықсаңдар болатын еді. Өздеріңе жақсы ол. Көп формула жаттай беріп, үйстіп қорытып үйренсіңдер. Немесе бірден жат миларың ауыртып немесе формасы қандай болады? N тең IU. Не болды? IU. Осы жерден бізге топ үшін табу керек болады енді. Сонда I тең болады қанша? N мынау бөлініп барады былай. N бөлінген 0. Сонда N-іміз бізде 24 бөлінген 4 6 ампер. Так, 6 ампер тұр бізде. Метр. Тербеліс периоды 4 секунд математикалық магниттіктің жиілігі дейді. Бұл өте оңай есеп қарандар. Тербеліс периоды бізде 4 секунд деп тұр. Жиілікті тап дейді. Енді бізде қандай формулалар? Периодқа байланысты t тең 1 бөлінген ню. Мына ню деген жиілік бұл өлшемі деген герц. Периодтық секунд. Енді жиілік табу үшін ню тең. Орындар ауысып кете салсын. 1 бөлінген t. Енді кейбір оқушылар шынымен де кейбір емес көбісі білмейтін ана нәрсені, ньютон бір бөлінген т қалай болып кетті деп сұрақ қояды. Бұны былай істесеңдер болады, егер білмесеңдер мысалы қараңдар. Кәдімгі мектептегі теңдеу ғой мынау былайша айтқанда. Мынау т-ның астында бір бар деп елестетесіңдер. Т-ның астында бір бар деп. Пропорция міне көбейтесіңдер қарама қарсылық. Т мен ньюды көбейтесіңдер. Т көбейтілген ню тең болады, мынау бірге бірді көбейтесіңдер. Бір. Енді осы ню табатын болсаңдар, ню тең. Мынау көбейтіліп тұрған лайн астынан бөлініп барады. 1 бөлінген т. Бұл современный үйренкедесіңдер көп теңдеу шығарсыңдар, кәдімгі математикада теңдеулерді бірден түсіне бересіңдер. Кейбірі түсінбей қалды, не болып кетті деп ойлап қалады. Вот сонда ню тең 1 бөлінген т. Бірді так ню тең 1 бөлінген 4. Бір төрт көрсеңдер 0,25-е қателеспесем. 0,25 герц деген міне нұсқасында тұр. Келесі алды. 80 метр биіктіктен еркін түскен тастың жерге жету уақыты дейді. Бұл өте оңай есеп қараңдар. H тең жалпы gt квадрат бөлінген 2. Бұл міне формуласы. Енді физикада жалпы екі бағыт болады ғой. Біреуі осы формуламен жаттап алып кетіп қалу керек. Екіншісі кішкене мағынасын түсініп, негізі мағынасын түсінген более жақсы. Қараңдар. Негізі бұның формуласы қандай болады? H тең v0t төмен түсіп келе жатса, егер төмен түсіп келе жатса, біз так плюс қоямыз. gt квадрат бөлінген 2. Мынандай формула бар. H тең v0t плюс gt квадрат бөлінген 2. Енді мына v0t, v0 деген бастапқы жылдамдық. Ал бізде мына дене мысалы мына жерде тұрсын, 80 метр биіктіктен. Мына жер 80 метр болады. Төмен қарай төмен құлайды. Енді оның бастапқы жылдамдығы әрқашан 0-ге тең болады. 0 метр секунд. Такс. 10 метр секундқа тең болады. Өйткені ол мысалы тасына жерін бүйтіп асықпай алады ол скоростты. 1, 2, 3, 4, 5, 7, скорост ұлғая береді, ұлғая береді. Яғни бастапқы жылдамдығы 0 болды, сондықтан мына жер бізде 0 болып кетеді. Содан қалған шыққан формула мынау болады. H тең gt квадрат бөлінген 2. Так, енді үйтіп бастан ауыртпай қояйын көп. Формула жаттаңдар вообще. Так, 80 метр дейді анау. Тең g дегеніміз 10. 10 деп беріп қоямын. 10 деп бөлсем 5 t квадрат. Сонда t квадрат тең 80-ді 5-ке бөліп жіберем. Так, 80 бөлінген 5. Так, 80-ді 5-ке бөлсеміз, яғни қателеспесем, 16 ма? 16. Осыдан t квадрат тең 16. Демек, мына түбірінің астына алынады. 4, яғни 4 секунд. Б нұсқасында тұр. Келесі. Адам жер бетінен 5-ші қабатқа 5-ші қабатқа дейді, бірінші рет кәдімгі сатымен, екінші рет өрттік сатымен, үшінші рет лифтпен көтеріледі дейді. Ауырлық күшінің жұмысы. Енді ауырлық күшінің жұмысы деген жалпы негізінен үш жағдайда жұмыс бірдей болады бәріне де. Осы вариантты белгілейміз бе. Өйткені ол қарандар көтерілген кезде сатымен оның аяқтары шаршайды басқан жұмыс істейді. Қалайда бірдей болады, өйткені басқасы келмейді. Так. Осыны белгілейміз. Келесі массасы M жылдамдықпен қозғалды дененің импульсі. Бұл өте оңай есеп. Қараңдар. Импульстің формуласы векторлық сома деп аталады. M V. Бұл не? Потенциал V. Қайда ол? Міне, байқаңдар, оның үстінде бар, үстінде жоқ, мынада бар. Кейбіреуі мынаны белгілеп қояды. Мынау
векторлық шама міне осы болады. Б. Неге векторлық стрелка деп кейбіреу сұрауы мүмкін? Векторлық шама деген сөз жалпы бағыты бар деген нәрсе. Ал жылдамдықтың ылғи бағыты болады. Яғни бір жерге бағыттанамыз конкретно. Ал масса деген бір нәрселер болса, орнында тұратын. Олардың не олар векторлық шама емес, олар скалярлық шама. Ал бағыттары бар нәрселер ылғи векторлық шама болады. То есть жылдамдық орнын ауыстыру деген сияқты. S орнын ауыстыру деген бар. Цельсия шкаласы бойынша 0 градусқа, 0 градусқа, 0 градусқа тең болатын, тең деп қабылданған температура дейді. Енді бұл өте оңай нәрсе, бізде жалпы Цельсияда мысалы 0-ды көрсетіп тұрса, ол Кельвинда 273-ті көрсетіп тұрады. Бізде екі шкала бар, Цельсия және Кельвин деген. Бізде өзіміздің осы қазақстанда нені қолданады Цельсия шкаласын. Басқа елдерде, мысалы Европаларда, кейбіреулерде Кельвин шкаласын қолданады. Енді біз қай вариантты белгілейміз 9-да? 273 градус температура дейді. Жоқ, бұл қате болды. Кельвин тұрғанда белгілеуші едік. Судың қайнау температурасы. Су бізде 100%-да қайнайды. Минус 273. Жоқ, бұл қате. Мұздың еру температурасы дейді. 0 градустан мұз неде ери басайды. Дұрыс. Бронды қозғалысы тоқтату температурасы. Жоқ, бұл емес. Бронды қозғалысы ол молекулалардың зарядтық қозғалысы. Мұздың еру температурасы дейді. Осы вариантты белгілейміз енді. Мұз 0 градустан бастап ери бастайды. Есеп. Джоульмен өлшенбейтін физикалық шама дейді. Джоульмен өлшенбейтін дейді. Кинетикалық энергия. Е, кинетикалық. Өлшен бірлігі бізде джоуль. Так, ішкі энергия. Онда жалпы энергияның бәрінің өлшенбейтін джоуль болады. Сондықтан бізге айтып тұр, өлшенбейтін керек деп тұр. Мынау өлшенеді. Болмайды энергия айтқан, мынау да өлшенеді энергия. Қысым. Қысымдікі бізде паскаль. Бұл да келмейді. Ой, қысым паскаль дұрыс, осы жауабы. Өйткені джоуль емес қой. Жұмыс бізде джоуль, бұл да энергия, жылу мөлшері де джоуль болады. Мынанікі ғана паскаль. Бізге өлшенбейтін деген, сондықтан осы вариантты тауып алдық. Келесі, күш сызықтары тұйық өрістердің аталуы дейді. Күш сызықтары тұйық өрістердің аталуы дейді. Так, 11-сі бұл бізде магнит өрісі дейді, гравитациялық өріс, электр өрісі, электромагниттік, так, құйынды өріс дейді. Бұл жерде біз, так, мен аяқтан қарап оқып іздеп көрдім осы сұрақты, құйынды өріс дейді негізі жауабы. Енді осында кейбір теориялық сұрақтарды мен түсінбеймін, неге өйстіп оқып өткенін. Келесі есеп. Так, электромагниттік тербелісті сипаттайтын дифференциалдық теңдеу дейді. Электромагнит тербелісі сипаттайтын дифференциалдық теңдеу дейді. Қарандар, бұл енді былай негізі. Бұл негізі айтсаң ұзақ болын. Кәдімгі мынандай заң бар, бізде гармоникалық тербелістердің мынадан алынған. Осыдан алынған заңнан туындаласың екі рет. Вот сол кезде мынау вариант шығады міне. Жаттайсаңдар осыны. Осы сұрақ келсе, мынаны белгілейсің ылғи. Q тең омега квадрат көбейтілген Q. Осы формула бар. Келесі. Такс. Өндірісі генератордың стандартты жиілігі дейді. Өндірісінің генератордың стандартты жиілігі бізде 50 герц болады. Так. Бұл да жаттап алу керек. Енді бұл тұрақты шама, иә? Так. Келесі. 14. Жарық жылдамдығына жуық немейді. Қозғалатын сана жүйелеріндегі дене өлшемдерінің қысқаруына реалистивистік эффектінің формуласы дейді. Бұл есеп енді қарандар. Бұл формула кәдімгі бар негізі. Кітаптарды қарасаңдар, бұның формуласы бар. Ол не? Бізге қысқару деп тұр. Қысқару деген L, иә? Демек мыналарды алып тастаймыз. M дегендерді не? L деген C или D. Бұл жерде әрине C болады. L тең L0 1 минус V квадрат бөлінген C квадрат. Бұл тақырып негізі неге арналған кім біледі? Бұл басқа әлемдерге арналған, яғни. Мысалы, қалай айтсам болады. Мысалы, біздің планетада бір жыл, мысалы, там Марс болса, ояқта кішкене тезірек өтеді дегендей уақыт. Или наоборот, ояқта созылады кәдімгідей. Ояқта мысалы сен бір жыл жүрсең, келесең, біздің әлемде мысалы 25 жыл өтіп кетуі мүмкін. Яғни сондай арналған бір Ньютонның шығарған ба, там
Да, так, я ұмытып қалдым, бір ғалымдар әйтеуір. Бұл тақырып негізі өзі аз келеді өте, бірақ физиканың ең соңғы нашын кітабына қарап оқып қарасаңдар, осы туралы айтылады дұрыс тұрып тұрып оқымасаңдар. Ішінде бізде мынау формулалар да бар, бірақ бізге қысқаруының деп тұр, қысқару деген L. Осыны жаттап алсаңдар. Бір кино бар еді, ата инерция ма, қандай еді, атын ұмытып қалдым. Сол киноны көрсеңдер түсінесіңдер. Так, келесі 15-ші есеп. Көл бетінде қайық тура немейді солтүстік шығысқа қарай 2 километр, содан кейін солтүстік тағы 1 километр жүрді, қайықтың жүрген жолы мен орын ауыстыруы дейді. Так, мен сендер қазір жүрген жолы мен орын ауыстыруды дұрыстап тұрып түсініп берейін. Көл бетінде тура солтүстік шығысқа қарай немейді 2 километр, содан кейін солтүстікке қарай тағы да 1 километр жүрді дейді. Бізде жалпы мынау жүрген жолы бізде 2 километр екен бірден тауып аласыңдар. Өйткені қараңдар, мынау бізде 2 километр, а мынау 1 километр. Яғни жүрген жол деген сөз жалпы осы әрбір жүрген жолдардың қосындысы болады. Яғни 2 километрге 1 километр қосылса 3 деген жауап іздейсіңдер. Ол жүрген жолға тең. 3 деген міне өзі бонус қосына тұр екен. Міне бірден тауып алдық. Ал орын ауыстыру деген сөз жалпы мысалы сендерге былай пример көрсетейін. Мысалы қарандар, былай 1 километр, былай 2 километр жүрсіндегі пример жасаватырмын. Жүрген жол деген сөз ол осы 1 километр жүрді, былай 2 километр жүрді. Яғни 3 километр жүрді. Ал орын ауыстыру деген ол уже бізде векторлық шама, мынау скалярлық. Ол былай болды орын ауыстыру деген. Яғни қысқа жол былай шыққанда. Мынау қысқа жолды орын ауыстыру деп атайтындай үлкен S-пен белгіленеді. Осыны мұқият түсініп алыңдар. Енді біз қысқа жол табу үшін жерде 90 градус деп 2,78-ді шығарсақ болады. Так, біз енді не істейміз? Болды, енді осы вариантты белгілесеңіз 3-тен 1-ден шығып тұр екен. Жақсы болды. Келесі 16-сі. Бөлшек қисық сызықтың траектория мен модулі тұрақты V жылдамдықпен қозғалуда дейді. Бөлшектің өдеуі 2 метр секунд квадратқа тең нүктесіне траектория қисықтық радиусын анықтаңыз дейді. Енді бұл есептің формуласындай. Центрге тартқыш өдеудің жалпы А тең В квадрат бөлінген R. Мына формуланы еске сақтап алайық. Мынау бізде өдеу, жылдамдық, мынау радиус. Бізге несін тапсаң, радиус тап деген R тең А астына түсіп кетеді, сосын В квадрат бөлінген А болады екен. В квадрат деген, так, квадрат 25 болады. А-ның дөй бізде а, 2 метр секунд квадраттың қа бөлеміз. Сонда 12 бүтін 10-5 бі метр, радиустың өлшемілігі метр болады. Міне, мынау 16-ын белгілейміз. Келесі 17-ші сеп. Так, 17-ді не дейді бізге? Идеал газ үшін изохоралық қызылуының графигін көрсетіңіз дейді. Енді изохора деген бізде көлем екен білеміз. Яғни көлем деген бізде фом, әріппен белгіленеді. Осы бізде изохора. Енді сендерге жалпы осы туралы мүмкін бізде тест болғандықтан, так бұл жерде уақытты кетірмей қояйық. Арнайы онлайн курс болған кезде сол кезде дұрыс алып түсініп беремін. Так, изохора жалпы бізде қарандар мынау болмайды. Себебі бұл жақта Т деген мына температурадан жоғары көтеріліп тұр. Нақтында да бұл болмайды. Мынау бізде П изобара, изобарадан шығып отыр. Бұл да болмайды. Енді либо мынау, либо мынау. Бізге айтып тұр, идеал газ үшін изохоралық қыздырылуының деп тұр. Қыздырылуы деген сөз, жоғары көтерілуі міне. Сондықтан бізде мынау бір деген вариант ең нұсқасына тұр екен міне. А мынау бұл қыздырылмауы. Так, бұл кемейді. Осын бергенізден бұдан шығып тұр көлемнен. Так, бұл бізде 17 болатын, 18 келесі. Бұл да форма өте оңай. Так, немейді. Диэлектрик өтімділігінің шамасы анықталатын формула дейді. Вакуумдағы өріс. А, бұл оңай өте жаттасаңдар. Магнит өтімділігі жалпы екі формуласы орындай. Өтімділікке байланысты. Е тең, Е0 бөлінген Е. Бірінші формула не? Екінші формула магнит өтімділігі, ол бізден ондай. Нені Теслан білесіңдер ғой, индукцияны. Соған байланысты. Б бөлінген Б0. То есть мында Б бөлінген Б0, а мында Е0 бөлінген Е.
Осы екі формула еске сақталасаңдар, болды сонда. Магнитуда өтімдігі негізгі тұрақты шамада бізде 4π көбейтілген 10-ның минус 7 дәрежесіне тең. Бұл магнитуда өтімдігі нағына арналған. Мынаның формуласы E0 бөлінген E, ол не E нұсқасында тұр. Келесі. Сыйымдылықта 2 микрофарад және 4 микрофарад екі конденсатор параллель қосылған дейді. Конденсатордың жалпы сыйымдылығын анықтаңыз дейді. Енді параллель қосылса бізде так, панифиді тупа қосыла салады. С жалпы тең С1 плюс С2. 2-ке 4 қоссақ 6 микрофарад. Қателеспесем. 6 микрофарад деген қайда? Е нұсқасына тұр екен. Параллель жалғанса, естіп қосыла салады. 2-ке 4 қосыласыңдар. Ал тізбектей болса, 1 бөлінген 2, немесе С1 көбейтілген С2 бөлінген С1 плюс С2 деген формула бар. Сонымен де кете бересіңдер. Келесі 20-шы есеп. Дұрыс емес тұжырымды табыңыз дейді. Электр қозғаушы күш дейді. Такс. Ток көзінің ішіне бірлік зарядтың орнын ауыстыруда бөгде күштердің атқарған жұмысын көрсетеді дейді. Электр қозғаушы күш дұрыс емес тұжырымды. Так, бұл дұрыс. Бөгде күштердің әсерін сипаттайды дейді. Я электр қозғаушы күштің бөгде күштердің әсерін сипаттайтын формуланы сорындай. Етең. Қандай да? Такс. А бүгде бөлінген Q деген. Қандай формулалар? Бұл да дұрыс. Дұрыс. 1 вольт. Аха, бұл да дұрыс. Вольтқа тең сиз жүйесіне өлшемірлігі ток көзінің сипаттамасы болып табылады. Дұрыс ол да айтылған. Әлсірудің интенсивтілігін сипаттайды. Жоқ, бұл ұшы келмейді. 20 е болады. Дұрыс емес деген тапсын деген. Келесі 21-ші есеп. Қалыпты атмосфералық қысым кезінде пайда болатын газдың немейді, разрядтың түрі дейді. Так, смотрите енді, бұл нәрсені негізінде, дұрыс емес сұрақ мау негізі. Өйткені бұны кітаптан оқысаңда негізі таппайсың байшығында. И бұндай нәрсені мектеп программасына жалпы практикада көрсетпейді. Сондықтан негізінде бұндай сұрақтарды қойған дұрыс емес, мен өз басым санаймын. Өйткені бұларда оқушы түсінбейді. Қанша тұрып оқыса да, түсінетін өзі оқушылар, мысалы мың оқушының ішінен, олар кәдімгі практика жүзінде көрген оқыған оқушылар болуы мүмкін. Ал мектепте оны дым айтып қайда ол туралы ешнәрсе көрсетпейді, сосын мынандай сұрақтар қояды и бұны жаттауға тура келеді. Сондықтан сендерге де жаттауды ұсынамын енді, басқа амал жоқ. 21-не А нұсқасын белгілейсіңдер. Тәжі разряд, ұшқын разряд және электр доғасы дейді. Келесі. Теңдеуі дейді, мынандай тербелмелі қозғалыстың фазасының формуласы дейді. Енді бұл оңай нәрсе өте. Фаза деген сөз жалпы бізде мынау болады не. Ішіндегі көріп тұрсыңдар ғой міне. Осы жақшаның ішіндегі жалпы фаза деп аталамыз. Қозғалыс фазасы міне осы. Сонда бізде ондай нұсқа тек қана ада тұр екен. 22 А-ны белгілей саласыздар. 23. Так, шынында Флинк глиттеринге өткен сыны бұрышы 30 дейді. Шекарасының сәуленің түсі бұрышын анықтаңыз дейді. Түсі бұрышын анықтау керек. Қазір бір кешірім сұраймын. Жаңа жерден үзіліп кетті. Так, қараңдар. Шыныдан Флинк дейді глиттеринге өткен жарық сәулесінің сыны бұрышы 30 градус, екі орта шекарасындағы сәуле түсінің бұрышын анықтаңыз дейді. Енді бізде формасындай. Түсі бұрышы жалпы. Так. Синус син түсі деп қояйын. Бөлінген синус сыну. Одан кейін осы тең болады. Глицерин. Бізде глицерин деп отыр. Бөлінген шыны. Міне формасы қиын емес осындай міне. Бізге енді түсі бұрышын тап деген синус түсі бұрышын табамыз. Синус альфа десайн түсі бұрышы тең болады. Мынаны мынаған көбейтем. Глицерин мен айкен көбейтіп шыныға бөлем. Так, энглы көбейтілген. Сыну дейсің ғой, синусын өзім жаза бермейді. Сыну бұрышы бөлінген n шыны. N шыны. Болды, сонда осыны есептейік. Так, глицерин бізде қанша? 1/47. Ой, 47. Синус сыну бұрышы 30 градус деп тұр. 30 градуста 2-ден 1-ге тең. 0.05. И бөлінген n шыны деген 1/180. Енді осын есептейтін болсақ, бізде так, 0.408 деген жауап шығады. Міне, 408 деген
нұсқасында тұр. Өздеріңе списалсын енді, өте оңай нәрсе. Келесі. Шығу жұмысы дейді, нандай металл, джоуль металл пластинаға жиілігі нандай герц, пластина шығарылған фотоэлектрондардың кинетикалық энергиясы дейді. Қаз білмейді. Қолқышылар. Кешім сөйім, тағы шығарып болды. Қарандар. Негізі физикада жалпы формуланы білмесең, оның мағынасын, яғни формуланы, бірінші, оның өлшем бірлігін керек білу, одан кейін оның мағынасын қай кезде қолданады. Осы үш нәрсені білу керек, сол кезде есепті жақсы шығарасыңдар. Қазір енді мысалы, егер енді бастатсаңдар, физиканы көбісінен кейбір оқушылар қиын болуы мүмкін оларда. Енді қарандар, бұл шығу жұмысы дейді. Шығу жұмысы бізде жалпы А шығу жұмысы формасы бар. Қосамыз, метал пластина жиілігі, но баға керек емес. Ну, бірден түсіндік бізде, но қандай не екен. Но қандай заң екен, ондай. Так, сценарий дұрыс тұрған шығар. Дұрыс жазылды. Мынадай заң бар. H nu тең болады. A шығу жұмысы қосылған E кинетика. Болды не, осы формуланы қолданып жібереміз. Фотоэлектрондар үшін. H nu бізде берілген, шығу жұмыс берілген, кинетикалық энергияны тап дейді. Өте оңай нәрсе, H nu деген қарандар. H дегенде Планк тұрақты деп аталады, осын жазамыз. 6 көбейтілген, 6 бүтін оннан 6 екен. Көбейтілген 10-ның минус 34 дәрежесі, көбейтілген қанша? 2 көбейтілген 10-ның 15 дәрежесі. Жиілік деген міне мынау nu, осы герц өлшемірлігі. Осы тең болады, шығу жұмыс қанша бізде? 13 бүтін оннан 2. Көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесі. Так, мына жерде минус 19 дәрежесі бар. Дәрежесі бойын. E плюс E кинетикалық энергия. Енді алдымен мынау екенін есептеп алайық. Қанша болады екен? Мынау екенін көбейтсек, бір-біріне бізде 13 бүтін оннан 2 шығады. Көбейтілген мынау дәрежелермен кейбір оқушылар жұмыс істей білмейді. Ол өте оңай нәрсе. Кейін бір видеода көрсетіп аламын арнайы. Минус 34, 15 деп тұр. Сандар математикада бар нәрсе бұл, иә? Көбейтіліп тұрса дәрежелер қосылады. Сонда 10000 минус 19 дәрежесі шығады. Минус 34-тен 15 алсаңдар, минус 19. Осы тең болады. Так, мынау 13 бүтін оннан 2. Көбейтілген 10-ның минус 19 дәрежесі қосылған E кинетика. Так, мынаны өлшей салайын. Міне. Енді E кинетиканы табу үшін тең болады. Мынау мен мынау азайтылып кетеді да 0 шығады екен. Мынау ары өтіп кетеді оны. Так, енді бұның бәрін сіздер математикада үйреніп аласыңдар өздерің. Ол өте оңай нәрсе. Теңдеу сияқты ол, былай ары бері өтеді, азайтылады, қосылады, дәрежелерін қосады деген сіздерге ең басты формула білу керек. Так, 24 А-ны белгілейміз. Дене дейді 15 метр секунд жылдамдықпен вертикаль жоғары лақтырылған, дененің жерге қайта түсу жылдамдығы ауамен екерісі ескермеңдейді. Бізде заң бар мынандай. Дене қандай бастапқы жылдамдықпен лақтырылады, жоғары қарай. Сондай жылдамдықпен қайтып орылады деген. Ол осы заңды қолдана саламыз. Сонда 15 деген жауапты белгілейміз. То есть 15 пен лақтырса, 15 пен қайтып келеді. Келесі. Күлде массасы 50 кг адам, массасы 200 кг қайықта отырып, арқанмен өзіне қарай массасы 200 кг қайықты тартады дейді. Арқанның керілу күші 100 H. 10 секунд ішінде бірінші қайықтың жүрген жолы дейді. Енді бұның формасы қандай? S тең. Ойнаймын. Аты квадрат бөлінген 2. Жол, иә? Одан кейін мынау формуланы қолданамыз. F тең MA деген. Осы екі формуламен шығатын есеп. Бізге үдеуді табу керек алдымен. Үдеу тең болады F бөлінген M. То есть F дегеніміз 100 ньютон деп тұр. Масса бізге қанша деп тұр? Так, қарандар, массасы күнде 50 кг, сосын ол қайықтың үстінде отырады. Демек, массасы қанша бізге? 250. Үдеу табу керек бізге. Қайықты өзіне қандай үдеумен тартады екенін табуымыз керек. То есть, неяқта бір адам отыр қайықтың үстінде. Екеуінің нанкі 50, нанкі 200, 250 массасы дұрыс па? Ол бір қайық тартады өзіне қарай. Неяқта бір қайық отырады тұр. Ұстап алады, қолысым кетті.
қысқарады, қысқарады. Онда 5-ке бөлсек 2, 25-ті 5-ке қысқартсақ 5 болады. Үдеу нағады екен. Такс, үдеу таптық не? Бізде үдеуіміз сынайды жасып қойық. А тең болады, 2 бөлінген 5. Так, мұны өші сайын кәзір. Үдеу табалдық не? Метр бөлінген секунд квадрат. Енді болды, осыған қой саламыз, сонда жол табаламыз. S тең 2 бөлінген 5 көбейтілген 10 секунд дейді, т квадрат деген 100 бөлінген 2. 100-ді 5-ке бөлсек 20, 20-ны 2-ге бөлсем 40, 40-ды 2-ге бөлсем 20 метр. Енді есептеуді өздеріңе есептейсіздер, мен тез-тез есептеп жатырмын просто. Оны түсінбесеңдер болды ғой, 100-ді 5-ке қысқартсам 20, 20-ны 2-ге көбейтсем 40, 40-ды 2-ге бөлсем 20. Кейбір оқушылар бар сонда да. Енді дайындалуды бастаған, то есть әлі білмей тұрсыз, көбейтіп бөлді. Кеттік ал. Дальше. Немейді? 27-ні есеп. Жолдың ұзындығы L бөлігінде V жылдамдықпен қозғалатын денеге F күші әсер етеді дейді. F, V және L 0-ге тең емес, сонда күштің жұмысы 0-ге тең болу жағдайы дейді. Так, күштің жұмысы 0-ге тең болу жағдайы дейді. Бұл әрине мынау болатын не? Альфа 90 градус. Неге? Себеп қарандар. Бізде жұмыс мынандай форма. А тең FS косинус альфа. Мынау формула. Ал бізде косинус альфа 90 градуста. Косинус альфа 90 градуста жалпы. Нешеге тең? Әрине 0-ге тең. Бізде енді 0 болатын нәрсе. Осы жұмыс егер 90 градус болса деген жауап бересіңдер. Так, массасы 20 кг тыныштағы арбада, массасы 60 кг адам тұр дейді. Адам арбамен салыстырғанда қандай жылдамдықпен қозғалса, арба жермен салыстырғандағы жылдамдығы дейді. Так, бұл қазір былай. Так, 20 сегіз есептеп кетеді. Массасы 20 кг тыныштықтағы арбада, массасы 60 кг адам тұр дейді. Адам арбамен салыстырғанда 1 метр секунд жылдамдықпен қозғалса, арбаның жермен салыстырғандағы жылдамдығы дейді. Енді қараңдар. Бізде жалпы мынау молекулалардың, ой, молекулалар деп қой. Ненің мынау қозғалыс заңы, импульсін сақтау заңы деп шығады. Бізде мынандай формасында m1 v1 плюс m2 v2 тең болады. M1 плюс m2 F, так, бізде арба, иә? Так, F плюс V1, точнее, арба мен адамдыққа қосылады түсінікі. M2, F2. Мына штрих бар, кстати, басында. Так, смотрите, ойнанда жоқ. Массаға қойылмайды. Қателесіп кеттік. Бізде бүйтіп тұр, адам басына тұншықта тұрды дейді. Яғни арба да адамда тұншықта тұрады басына. Сондықтан мына жерді біз 0 деп аласақ болады негізінен. 0 тең болады. Енді адам мен мынау қайықтың массалары қосыла тұрыс. Яғни өйткені адам қайықтың үстіне отыр ғой. Сондықтан 60-қа 20-ны қоссақ бізде 80 там в бір дислайк пока емес. Одан кейін плюс бізге сосын не істейді? Адам арбаның үстінен жүре бастайды. Яғни жылдамдығы 0 болмайды. 1 метр секундпен жылдамдықпен қозғалады. То есть 20-ға көбейтеміз. Ой, адамның массасы қайда? М2 деген 60 кг, 1-ді. 60-ды 1-ге өтсек 60. И осыдан 80 в 1 тең. Мынау былай кетеді. Минус 60. Осыдан в 1 тең болады. Так, минус 60-ты 80-ге бөлсек, қанша болады? Минус болады. 0,75 екен. Есептің жауабы. Енді бұл тақырыпты дұрыстап тұрып кейін түсініп берем. Бұл өйткені қазір түсіндірсең бұл ұзақ нәрсе. Осы тақырыптың өзінің екі несі бар. Біреуі серпінді соқу, біреуі серпінсіз, там бильярд, құстарға байланысты есептер бар. Оның бәрін бұйырса алдағы уақытта үйрететін боламын. Так, келесі. Белгілі бір мөлшердегі күмістің радиоактивті изотопының массасы 810 тәулікте 8-ге кеміген радиоактивті күмістің жартылай периоды. Мына есепті мұқият тыңдап,
көріп алайық. Бұл есеп негізі көп келеді. Қатты қиын емес, қарандар. Формасындай m тең m0 көбейтілген 2-нің минус t бөлінген t. M деген өзгерген массасы, мынау бастапқы массасы. То есть, мынандай бұл тақырып неге арналған? Мынандайға ғой, мысалы қарандар. Там май тұрады, мысалы. Яғни сары май бар, мынаға жазып жүрдім. Өйстіп тұрады басында. Оның массасы қанша тұрады басында? Дайды. Допустим, бір 100 грамм деп қояйық. Оған күн түсіп тұрады. Сосын ол белгілі бір сағаттан кейін ол ери бастайды, дұрыс па? Ері былай. Ериді де ол мынандай бір көлшік, бір сұйық бір нәрсеге айналып қалады осылай. Басында мынандай болған, кейін мынандай болып қалады. Массасы да оның азайып қалды. Білмейміз қаншаға, но примерно давайте бір. 50 дизлайк, 50 грамм. Міне осы тақырып мынаған арналған. То есть басында мынандай болады, кейін мынандай. Міне былай айтқанда ыдырау периоды. Периодқа байланысты, уақытқа сондайға. Так, қарандар, бізде күміс бидеді 810 тәулікте дейді. Мынау тәулік деген түсінбек, мынау период. 8-ге кеміген дейді. То есть басында ол бізде бастапқыда m0 болып тұрған, 810 тәуліктен кейін ол 8-ге кеміген. Соны жазып қоямыз. m0 бөлінген 8 тең m0 көбейтілген 2-нің минус 810 тәулікте не жартылай периодын табу керек енді. Бастапқыда m0 болған, кейін m0 8-ге кеміген. Міне, мынау сияқты ғой жаңағы. M0 мен M0 қысарып кетеді, сонда 1 бөлінген 8 тең 2 көбейтілген, ой 2 көбейтілген деп, ой 2-нің минус 810 бөлінген t дәрежесінің үстіне тұрады. Енді 8-ден 1 деген бізде 2-нің минус 3 дәрежесі, математика білетін шығарсыздар, 2-нің минус 810 бөлінген t. 2 мен 2 қысқарады, мына өте математикада есеп оңай. Так, мынаны өлшете тұрайын. 2 мен қысқарады, бізде минус 3 тең минус 810 бөлінген t. Осыдан t тең, t-ны табу үшін орындарын ауыстыра саласың. 810 бөлінген 3 болады. Екеуіне де минус болғандықтан плюс болып кете саласың. 2 минус 2 жақтан тұр. 810-ды 3 көресіңдер, 270 тәулік. Міне, бұл нұсқасын белгілесіңдер. Такс. Енді мынау өте оңай есеп, қарандар. Былайша айтқанда физика ғой. Мынандай реакция кезінде бөлініп шыққан энергия қанша дейді? Бөлініп шыққан энергия қайсысы екенін тауып алайық. Азот ядросы үшін байланыс энергиясы не дейді? Азот деген жақта қайсысы? Білесіздер ме? N деген азот бізден ал. Осы бізден 115-ге тең екен. Жазып қоямыз. 115.16. Мынау мэптен керек емес, бәрінде сондай бар. Плюс мынау H деген бізде как раз энергия екен, сол белгісіз, оны x дизлайк. Осы тең болады. Сол деген бізде көміртегі, көміртегі ядросы үшін 92 дейді. 92.02. Плюс. Так, гелий ядросы деген ол не? Гелий деген мынау не? Немесе альфа бөлшек деп аталады. Осы 28.03 дейді. Сонда x табатын болсақ, мынау екеуін қосамыз, мынау былай минус болып өтетін әпі. Былай минус болып өтіп кетеді. Так, если вы знаете, скажем, 92 бүтін 12-ке қосамын. 28 бүтін 13-ті. Азайтамын. 115 бүтін 16-ма. 4 бүтін 19 дейді. Қайда ол? Міне тұр екен. 30 цы дейді. Так, осымен физика бізде аяқталды. Түсінбей қажытқан сұрақтарын болса қойыңдар. Алда бұйырса енді күз шықсын, одан кейін ұлттық тестілеу орталығының есептері шығатын болады міндетті түрде, соларды талдайтын боламыз. Енді әзірше осыған барына қанағат етіп бір нәрсе осыны түсінейік. Так, сәттілік, бұйырса енді дұрыстап түсініп қараймыз. Осымен сау болыңыздар. Кстати, рэп шықса достарымыз шақыруды ұмытпаймыз. Ол да бізге бір көмек. Активно болса бізде активно жұмыс істейтін боламыз. Осымен так, сау болыңыздар.